Амансыздар ма? Тікелей эфирде ақпарат сіздермен бірге мен Альбина Ашым және сурд аудармашы Шырын Жанғабыл. Үкімет мемлекет басшысының ауқымды инфрақұрылымдық бастамаларын іске асыруға кірісті. Премьер-министр құрылтайда берілген тапсырмаларды жүзеге асыру бойынша кеңес өткізді. Президент 55 жылу орталығын жөндеуді және кемінде 6,5 мың шақырым инженерлік желілерді жаңғырту керегін айтқан. Оған 650 миллиард теңге инвестиция тартылмақ. Баспанамен қамту ісіне де қомақты қаржы бөлінеді. Халықтың әлеуметтік осал санаттары үшін сатып алу құқығымен жалға берілетін тұрғын үй көлемін 4 есе ұлғайту жоспарланып отыр. Ол үшін қосымша 272 миллиард теңге бөлінеді. Сонымен қатар отбасы банкмен бірлесіп, 300 миллиард теңгеге ипотекалық қарыз беретін жаңа бағдарлама іске қосылады. Ал президент айтқан 12 мың шақырым автомобиль жолдарын реттеу үшін үкімет ағымдағы жұмыстардан бөлек қосымша 2,5 мың шақырым жолды жөндеуді жоспарлап отыр. Бұл үшін 1 триллион теңге инвестиция бағытталады. Нәтижесінде республикалық жолдар желісінің жай-күйінің сапасы 93%-ке дейін жақсартылады. Транзиттік дәліздерді дамыту, әр көліктің барлық түрлерімен жүк тасымалдау көлемін ұлғайту үшін жаңа темір жолдарының, логистикалық орталықтар мен қоймалардың құрылысы жалғастырылады. Стамбулдағы Қазақстан сауда және мәдениет орталығында Түркияда оқитын студенттер үшін Наурыз мерекесі өткізіледі. Қазір соған қызу дайындық жүріп жатыр. Қазақстанның Түркиядағы төтенше және өкілетті елшісі Еркебұлан Сәпиев пен Стамбулдағы бас консул Нуриддин Аманқұл осы орталықтың жұмысымен танысу үшін оған арнайы барды. Дипломаттар орталықтың ішіндегі кітапхана мен көрме залын аралап, ондағы Бірлік қазақ жастары ұйымының жұмысымен танысты. Бұл орталық бүгінде Түркиядағы қазақтардың түрлі іс-шараларда бас қосатын орнына айналған. Алаштың арыстары аталған Ахметбай Тұрсыновтың, Темірбек Жүргеновтың, Абдуахап Қара қазақ профессорын жазған Мұстапа Шахай кітаптарының, романдарының түркіше аудармасының тұсаукесері осы біздің орталықта өтті. Сондай-ақ тағы да өткен жылы үлкен бір жұмыстарымыздың бірі атадан қалған асыл мұра деген көрме ұйымдастырдық. Онда осында тұратын қазақ ағайындардың үйінен осы ата әжелерінен қалған 150-170 жылдық тарихы бар бұйымдардың көрмесі ұйымдастырылды. Бұл енді халықаралық ұйым Түркістойдың үлкен бағасын алдық. Наурыз мейрамына орай ұйымдастырылған фестиваль жүлдегерлері бағалы сыйлықтарға ие болады. Мәдениет және ақпарат спорт министрлігі мен TikTok платформасы ұлыстың ұлы күніне арнап онлайн фестиваль өткізеді. Қосымшаны қолданушылар Наурыз 2024 хэштегімен мерекеге қатысты тағамдар әзірлеуден бастап, ұлттық сән үлгілеріне дейін, аңыздар мен дәстүрлерден музыка мен биге дейін түсіріп жариялайды. Мұндай креативті контент арқылы әлемге еліміздің көркем салт-дәстүрлері мен халқымыздың құндылықтарын паш ету көзделген. Челлендждің қорытындысы 22 сәуірде шығады. Ұлттық киім күніне орай Талдықорғанда ғасырлар бойы қалыптасқан Қызай мәдениетінің көрмесі ұйымдастырылды. Бір анадан тараған бірнеше буын ұрпағы ер азаматтардың тақиясы мен қалпағын, аналардың кимешегі мен түскиіз өрнектерін осы күнге дейін бірізділікпен сақтап келеді. Мәселен, Қызай қалпағы 4 бөлікке бөлініп тігілген. Мұнда 4 құбыла тең болсын деген мағына жатыр, дейді зерттеушілер. Сол сияқты кимешек пен түскиізде де осыдан бірнеше ғасыр бұрын салынған ой өрнек қазірде қолданылып келеді. Көрмеде жұрт назарына ұсынылған ұлттық киім үлгілерін жетісулық қариялар мен ақжаулықты аналар көрсеткен күнделікті киіп жүр. Қызай қалпақтың 2 ғасыр бұрын тігілген нұсқасы бар. 1 ғасыр бұрын тігілген нұсқасы бар. Шылауштың да түскі үзінде. 50-60 жылдың алдында тігілген нұсқасы бар. Қысқасы бұл жерде Қызайдың осы қалпақ, шылауш, тақия, түскі үз өнері сол 500 жылдың алдында біздің Қызай анамыздың тапқырлығы болса, сол тапқырлығы осы 5 ғасыр бойынша өзінің өлшемін жоғалтқан жоқ. Қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейінде кимешек аналардың алтын тәжі атты көркем этнографиялық көрме ұйымдастырылды. Мұнда 19-20 ғасырларда қазақ аналары киген кимешектің 11 түрі қойылған, олардың пішініне, ой өрнегіне қарап, қай жастағы адамға тиесілі екенін білуге болады. Мысалға, көрмедегі ең көне кимешектің 2 ғасырлық тарихы бар. Оны қала тұрғыны тапсырған. Берген мәліметінше Семей губерниясының Тобықты руынан шыққан әжесіне тиесілі болыпты. Бұл жас әйелге арналған бас киім өте ашық, қанық түстерге бай.
Кошкар мүйіз ойуы, сондайық өсінді көрнектер бар. Осынылған әр кемешектің осындай ерекшелігі тарихы бар. Дені этнографиялық зерттеулер барысында жиналған. Жалпы кемешекті әйелдер ана мәртебесін алғаннан кейін киген. Кәдімгі бас кейін болғанымен, оның мәні мен мағынасы терең, бұл тектілік пен даналықтың символы дейді зерттеушілер. Қазір қазақ қоғамында өте бір кішкене түсініспеушіліктер, шатастырулар болып жатыр. Оның ішінде жастар арасында кимешек пен хиджабты шатастыру, соның айырмашылығын бізге ашып, нақтылап көрсету. Қай уақыттан бастап киген, кімдер киген. Жалпы кимешекке қарап, біздің ата-бабамыз әйел адамның жасын білген, қандай отбасынан шыққанын білген, әулетін, қай рудың отын тұтатып отырғанын білген деген сияқты, кимешекке қарап жасын барлығын біліп анықтаған. Ал елордада киіз үй тігуден шеберлік сағаты өтті. Ұлттық дәстүрді ұлықтайтын шараға қатысқандардың қарасы көп. Әсіресе оқушылар мен студенттер қызығушылық танытып жатыр. Этнограф мамандар жиналғандарға киіз үйді тігудің дұрыс техникасы мен ерекшеліктерін толық айтып берді. Сондай-ақ әр заттың мән мағынасы мен тарихына тереңінен тоқталды. Ұйымдастырушылар игі шара республика көлемінде жалғасын табады деп отыр. Уық қалай шаншылады, терегі қалай керіледі, есікті қалай таңып байлаймыз, үздікті, жабдықты, туырлықты қалай. Осыны біздің балалар кітаптан көріп жүрген болмаса, суреттен көріп жүрген болмаса, өмірде көрмеген. Соны алғаш рет шеберлік сыныбын өткізді. Сондықтан мынау ұлтымызға қызмет ету үшін, адал болу үшін, іскер болу үшін біз жастарымызға, балаларымызға жұмыс істеуіміз керек. Жалғастырайық, Еркебай отбасылық комедиясы еліміздің барлық кинотеатрларында көрсетіліп жатыр. Әсіресе демалыс күндері үлкен қалалар мен облыс орталықтарында кинокартинаны көруге жиналған көрерменнің қарасы қалын. Ал Түркістан қаласына арнайы барған актерлер көрерменмен қауышты. Кинотеатрда аншлаг, шым-шытырыққа толы Еркебай фильмі үлкен экранға шыққан естіген көпшілік кинозалға асығуда. Залдарда ине шаншыр орын болмағандықтан экшн-комедия сағат сайын көрсетілді. Өте керемет әсер алдым, және де ол жерде өте керемет балдар болды. Екі ұрының баланы орлап кетіп, сөйтіп Расулдың оларға жаған жері қызық болды. Әрине басқа көп деген кинолар көрдік, бірақ бұндай Еркебайдың киносы өте керемет әсер сыйлады. Ойындарымен қызықты болды, неше түрлі комедия болды деген сияқты күлкілі болды. Оннан оң қоям. Наурыз мерекесі қарсаңда түсірілген фильмді әсіресе мектеп жасындағы балалар ыстық ықыласпен қабылдады. Кинокомедиядағы Еркебайдың бастан кешкен оқиғалары мен ең қызықты сәттері жеткіншектерге де бірге келген ата-аналарына да ерекше әсер қалдырып, күлкіге қарық қылды. Актерлік құрам өте керемет, жақсы таңдалған екен, барлығы бір-бірін толыққанды толықтырып тұр. Қызыққа толы оқиғалардың желісі, алдағы уақытта фильмнің жалғасы болады деген үміттемін, өйткені жобаның мүмкіншілігі жоғары. Фильм қазақ тілді болғаннан кейін, менталитетке жатып тұрғаннан кейін, осы қазақи жерлер жақсы қабылдап жатыр, өте жақсы. Әрбір әзілді, іс-қимылды, әзілдің де действие әзілдері бар, соның барлығын жақсы түсініп, бастан аяғына дейін жақсы эмоциямен шығып жатыр. Ол дегеніміз толық түсінуі. Ақтауда да Еркебай фильміне қызыққандар көп. Демалыс күндері кинотеатрлар лық толы. Бала, кел, қарыншыстан алам, лақтар, кел. Балалар жайлы алғашқы отандық фильм көрерменнің көңілінен шыққандай. Тіпті кассаларда билет тапшы. Алғашқы көрсетілімге фильмнің актерлары арнайы келіп, көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Еркебай отбасымен бірге көруге арналған фильм. Комедиялық туынды ұлттық арнаның қолдауымен түсірілген. Үлкен экранға шыққаннан небәрі 4 күн болды. Әлі бір ай көлемінде көрсетіледі. Ол жақта маған ұнағаны Расул кейіпкері. Өткен оның тапқыры ұнады, оның шеберлігі, өнерлігі ұнады. Расул өте тапқыр болды. Және де ата-ана баланы үйінде жалғыз қалдырмау керек. Кішкентай көрермендер фильмді көктемгі демалыс кезінде де тамашалай алады. Ал шығармашылық топ кинокартинаның жалғасын алдағы уақытта Қарағанды, Бурабай, Ақтау өңірлерінде түсірмек. Айнұр Абылқасымқызы, Еркін Оразбаев, Аягөз Оралбайқызы, Қазақстан ұлттық арнасы.
Еркебайды үлкен экраннан көруді тараздықтарды тағатсыз күткен екен. Қала кинотеатрларында бос орын болмады. Мәселен, мына 100 адамнан асатын залдың өзі түгел толды. Әсіресе жас буын өкілдері жарнамасын көріп жаппай келген. Ата-аналардың да қарасы қалын. Түскі сеанстардың билеті тез таусылып, кешкі уақытқа да көрермен көп жиналды. Еркебай отандық фильмі маған қаттынады. Себебі ол жерде Еркебай түрлі айла тәсілдерімен өз қырларын көрсетті. Және осында Қазақстанда жас өспірімдерге арналған комедиялық фильмдер көп болса, жас өспірімдер дами беретін еді. Бәрлігі қуанып, күліп ойнап, күліп жатырды. Жақсы ұнап жатыр. Біздің Қазақстанның балалары киносы аз. Содан кино жақсы өздеріне ұнап, жарнамалап көрсеткенде со кезде ұнаған. Содан біз осыны көрейік деп неғып келдік. Әзірге осы, келер шығарылым 15:00-де бізбен бірге болыңыздар.